Астана опера театрының солистері өнер сүйер қауымға көктем вальс атты көңілді концертін ұсынды. Кеш бағдарламасына Латиф Хамиди, Мухан Төлебаев, Евгений Брусиловский, Газиза Жубанова, Еркегали Рахмадиев сынды. Ұлттық композиторлық мектеп бастауында тұрған көрнекті қазақстандық авторлардың музыкалық-вокалдық жауһарлары енген. Көптеген Қазақстан композиторларының мысалы көп опералары сахнада қойылып жатқан жоқ. Мысалы көптеген Сыдық Мұхамеджановтың, Еркегали Рахмадиевтің опералары, мысалы содан үзінділер орындалады. Бүгінгі кеште жалпы жаңа айтып кеткенде Сыдық Мұхамеджанов, Еркегали Рахмадиев, Ахмет Жұбанов, Хазия Жұбанова, Қапан Мусин, Нағым Меңдіғалиев сынды композиторлардың шығармалары орындалады. Енді өзімнің орындайтыным ол Сыдық Мұхамеджановтың «Бел қызарай» спектакліне жазылған «Қайдасың сен» деген ән. Астана операның камералық залында өткен концертте өнер көрсеткен белгілі артистердің арасында Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері Дина Хамзина, Бибігүл Жанұзақ, Жанат Шыбықпаев, Азамат Жылтыркөзов пен Қазақстанның еңбек сіңірген артистері Ғалия Байғазинова мен Әсем Сембина бар. «Көктем вальсы» деп аталады. Әрине көктем келгеннен кейін соның себебі де бар. Бір жағынан көбінесе қазақ композиторларының ішіндегі сол Сыдық Мұхамеджановтың көзі тірісі болған кезде, қазір 95 жасқа толатын еді биыл, сондықтан сол кісінің шығармасының көбірек айтыламыз. Операсынан, романстарын, әндерін көп орындаймыз. Салтанатты шара Нұрғиса Тілендиевтің «Баянауыл вальсы», Жан Сәулем әндері мен Шәмші Қалдаяқовтың «Ақмаңдайым» шығармасымен тәмамдалды. Елордада талантты актер және композитор Олжас Жақыпбектің жастығын барды атты жеке концерт спектаклі өтті. Жобаны ойластыру мына жаңа жылдан басталды біз негізі. Сойын ары ойланып, бері ойланып, біз енді театрда істейміз ғой негізі. Негізгі мамандығымыз актер, сондықтан театрдың жұмыстары шан дейміз. Соның арасынан түнде уақыт тауып, таңертең әйтеуір уақытты тауып сөйтіп, оркестрмен бір бөлек, бэк вокалистермен бір бөлек, бэнд музыканттармен бір бөлек, жеке солистермен бір бөлек, бәрімен бөлек-бөлек дайындалып, бір жартай, бір ай қалған кезде ақырын жинай бастадым бәрін. Концертке актердің өнердегі әріптестері мен достары да қатысты. Сахна майталманына қолдау көрсетуге келген өнерпаздардың қатарында Айгүл Иманбаева, Мархаба Саби, Дастан Оразбеков сынды танымал әншілер де бар. Астана опера театрында неміс композиторы Феликс Мендельсон Бартольдидің 210 жылдық мерейтойына арналған музыкалық кеш өтті. Концертте тыңдармандарды форте трио ұжымы өнермен қуантты. Шарада өнерпаздар сөзсіз әндер, фортепианолық пьесалар топтамасынан шығармалар мен Вальтер Раблдың кларнет, скрипка, виолончель және фортепианоға арналған квартетін орындады. Феликс Мендельсон мықты мелодист. Ол біздің жүрегімізде жатталып қалған шығармаларды жазған. Әрбіріміз бұл композитордың туындыларымен таныспыз. Тыңдарманның көбі «Той маршы» шығармасын үйлену салтанатында орындалғанын қалайды. Оның біз жақсы көретін жарқын туындыларының тақырыптары да жаттауға ыңғайлы. Айта кетейік, неміс композиторы Феликс Мендельсон Бартольдидің мерейтойына орай шығармашылық топ Италияға жол тартпақ. Трио 2-1 фестивальде өнер көрсетеді. Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Ғабит Несіпбаевтың орындауында Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясында орган музыкасының кеші өтті. Мен бүгін протестант харалының тарихы деп аталған шағын циклды бастағалы отырмын. Протестант харалы дегеніміз 16-шы ғасырда пайда болып, бүгінгі күнге дейін жеткен феномен. Менің мақсатым осы жанрдың қалай дамығанын орган ретроспективасы арқылы көрсету. Аталған жанрдың дамуымен көрермендер Бах, Мендельсон, Брамс пен Регердің шығармаларын тыңдай отырып танысты. Музыканттың айтуынша 5 ғасыр бұрын пайда болған бірегей музыкалық бағыттың бар кереметін көпшілікке жеткізу үшін бірнеше ай бойы жіті дайындалған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 4 мамыр күні Федор Достоевский атындағы мемлекеттік орыс драма театры «Фронтовичка» спектаклін ұсынады. 7 мамыр күні Ильяс Омаров атындағы Қостанай облыстық қазақ драма театрында «Махаббат қызық мол жылдар» қойылымы өтеді. 8 мамыр күні Қазмедиа Холл киноконцерт залында компьютерлік ойындар мен аниме музыкасы концерті өтеді.